Достар, қайырлы кеш. Эфирге қосылып жатқандарыңызды көріп отырмыз. Дыбыс жағынан бізге кері байланыс берсеңіздер, бірден 10-ға дейін дыбыс жағын бағалап жіберсеңіздер, одан кейін 007-те бастаймыз бұйыртса. Жақсы, рахмет. Айбол, енді бастаймыз қазір. Бұйыртса. Қайырлы кеш, достар. Барлықтарыңызды бүгін эфирде көргенімізге қуаныштымыз. Біз алдындағыдай анонс жасағандай бүгін жалпы интернет-маркетинг туралы біраз ақпараттармен бөлісетін боламыз. Негізі жалпы интернет-маркетинг туралы айтқан кезде негізінен айтылатын екі жарнаманың түрі бар. Бірі контекстік жарнама деп аталады, екіншісі таргетинг жарнама деп аталады. Негізінен екеуі де үлкен-үлкен жарнаманың түрлері. Сондықтан да біз бұл жарнаманың түрлерін сіздерге бөліп-бөліп жеке сабақтармен, қысқа-қысқа сабақтармен түсіндіреміз деп шештік. Біз бүгін көп адамдардың сұрайтын негізгі тақырыбын қозғайтын боламыз. Біздің бүгінгі тақырыбымыз сайтсыз тапсырыстарды қабылдау. Тура соның бір жолын басынан аяғына дейін сіздерге көрсетіп шығамыз. Тура солай істесеңіздер, сіздер міндетті түрде нәтижеге жетесіздер. Және тура сол жолды қолданып нәтижеге жеткен кәдімгі бір кейсті көрсетемін. Тура соның жолымен сіздерге жарнаманы қалай жасау керек екендігін көрсететін боламын. Достар, қысқаша бір ақпарат бере кетейік. Қазіргі таңда негізі таргетинг жарнама бойынша мына тақырыптар негізі актуалды тақырыптар. Біз алдағы уақытта негізінен қозғайтын тақырыптарымыз осы болады. Біріншісі, өздеріңіз көріп отырғандай, осы интернет-маркетингті жаңадан бастаған адамдарға арналған нақты клиент табудың үш жолы бар, Facebook-те және Instagram-да. Бұл сабақты алдағы уақытта қарастырамыз. Қазіргі уақыттағы ең актуалды проблемалардың бірі блокқа түсіп қалу, аккаунттардың блокировкаға түсіп қалуы, жарнама аккаунттарының блокировкаға түсіп қалуы. Бұл сабақты да бұйыртса жеке қарастырамыз. Одан кейін сапалы заявка алудың екі жолы деген бар. Лидогенерация жарнамасымен бұл өте маңызды сабақ. Ретаргетинг деген жарнама бар. Біз таргетинг деп көп айтамыз. Ретаргетинг деген жарнаманың түрі бар. Бұл жарнаманы да алдағы уақытта қарастырамыз. Оған қоса өз аудиторияларыңызбен жұмыс істеу, клиенттеріңізбен қалай жұмыс істейсіз? Facebook пен Instagram-ның ішінде өз клиенттеріңізді қалай табасыз? Оған да міндетті түрде мына үлкен бір сабақ бар, оны да арнайтын боламыз. Сайтсыз тапсырыс қабылдаудың үш жолы бар, оны да көрсететін боламыз. Және ең үлкен тақырып ол таргетинг жарнамасының негізгі сұрақтары
және қазіргі таңдағы мынау мессенджер туралы үлкен жарнамалық сабақтар бар. Осылардың барлығын алдағы уақытта жілік-жілігімен бөліп-бөліп қарастыратын боламыз. Бірақ енді бұның барлығын бір сабақта біз қарап бітпейміз. Сондықтан да бүгінгі сабақта біз сайтсыз тапсырыс қабылдау дегеннің негізгі бір түрін алып, соны сіздерге көрсететін боламыз. Достар, араларыңызда таргетинг жарнаманы өз кәсібінде қолданып жүрген кісілер болса, бізге қазір чатқа жазса, қандай салада нақты қолданып жүрсіз, қолданып жүрсеңіз, иә, Так. Достар, бізге қазір кері байланыс жасап жүрсеңіздер чатқа. Қаншалықты естіліп тұр? Қазір бізде интернетте сәл ақаулар орын алды. Достар, чатқа қазір жазсаңыздар, біз нақты естіліп тұрмыз ба, және видео көрсетіліп жатыр ма? Жақсы, естіліп тұр, жақсы, жалғастырамыз. Достар, бүгін қарайтынымыз, біз Google форма деп аталатын Google-дің тегін қызметі бар, оны жарнамаға да қолдануға, дайда тегін қолдануға болады. Соны жарнамаға салып, қалай біз табысқа кенеле аламыз, сол жолын қарастыратын боламыз. Көп адамдарда сайт жоқ, сайт болмағаннан кейін сайттың рөлін атқаратын қосымша ресурстар бар. Сол ресурстарды қалай біз кәдемізге асыра аламыз. Кеттік. Достар, мына жерден сіздерге бір нақты кейсті көрсеткім келіп тұр. Бізде мынандай бір массаж орталығы болған кейс ретінде. Осы бір аптаның ішінде мұны 238 заявка алған, нақты мұны өздеріңіз көріп отырсыздар. Адамдардың аты жөндері мен телефон нөмірлері. Осыны мен сіздерге қалай алдық, қалай осыны жарнамаға қостық, мен сіздерге кәдімгі кейс ретінде бүгін көрсетіп беретін боламын. Яғни тура осылай өз кәсіптеріңізде қолдансаңыздар, сіздерге де ол барынша пайдалы болады. Кеттік онда. Ең алдымен бірінші ескертетін жайт, сізде Google-дың аккаунты болу керек. Егер Google аккаунт болмаса, accounts google.com деген арнайы сайт бар, сол сайтқа кіріп, кәдімгідей Google-ға тіркелуіңіз керек. Электронды поштаңызды ашуыңыз керек, былайша айтқан кезде Gmail болу керек. Егер де сізде Gmail аккаунт болатын болса, Google-дың барлық қызметтеріне тегін рұқсат аласыз. Осыны міндетті түрде ашыңыз. Сізде екінші қадам мынау болады. Google-дың форма деп аталатын қызметі бар. Forms google.com деген сайт бар. Осы сайтқа кіріңіз. Сіз алдымен ең бірінші рет бұл сайтқа кіріп тұрған болсаңыз, сізде мына жердің барлығы бос болады. Тек қана мынау бөлік қана болады. Енді сізге жаңадан осы жерге форма жасау керек. Форма жасау дегеніміз адамнан, яғни клиентіңізден сізге қажет ақпараттарды сіз бір жерге жинауыңыз керек. Бұл өте маңызды, иә. Сізге клиентіңіздің аты жөні керек, клиентіңіздің телефон нөмірі керек болуы мүмкін, және клиентіңіздің басқа да бір мекен жайы туралы ақпараттар сізге қажет болуы мүмкін. Осы ақпараттарды сіз бір жерге жинауыңыз керек. Олар бір жерге автоматты түрде түсіп жату керек. Және синхронды түрде сіз оны электронды поштаңызға алып отыруыңыз керек. Және соны сіз міндетті түрде өз клиентіңізге хабарласып, заявканы толығымен жауып сатуыңыз керек былайша айтқанда. Біз соған жұмыс жасауымыз керек. Ол үшін мына жерде создать форму деген плюс батырмасы бар. Осы плюс батырмасын басыңыздар. Плюс батырмасын басқаннан кейінгі ең бірінші істейтін әрекеттеріңіз, мына жерде адрес электронной почты деген батырма бар. Осының жанында изменить настройки деген бар. Осы изменить настройкиға кіріңіз. Осы жерде мына собирать электронный адреса дегенді птичкасын алып тастаңыз, яғни белгісін алып тастаңыз. Өйткені адамдардың көбісінде қазір электронды пошта болмауы мүмкін, немесе электронды поштасын сізге міндетті түрде бергісі келмеуі мүмкін. Сондықтан адамдарды, клиенттеріңізді мәжбүрлеуге болмайды. Одан кейін сақтау батырмасын басыңыз. Енді өз формаңызға атау беріңіз. Сізде бірнеше форма болуы мүмкін, сондықтан да осы формаға атау беріңіз. Мысалға, өз сататын тауарыңызға қатысты атау бересіз. Мысалы, автотауарлар. Одан кейін астына анықтамасын жазуыңызға болады. Яғни бұл қандай форма, не туралы. Мысалы, өзіңіз қажетінше формасын жазасыз. Енді ары қарай біз клиенттен нақты нені талап етеміз, нені сұраймыз, қандай ақпараттарын жинаймыз. Осыларды біз астына тізетін боламыз. Мына жерге міне вопрос без заголовка деген бар. Осы жерден бассаңыз, сізге арнайы мынандай үлкен бір бет ашылады. Кішкентай ғана ақпараттарды осы жерге енгізуіңіз қажет.
Енді ең алдымен сіздің істейтін шаруаңыз мына бөлікке келесіз. Осы жерде астына қарай бағытталған бағдаршамын бассаңыз, ең басында тұрған текст строка деген бар. Текст строканы басыңыз, сізге мына жерде қысқа жауап деген міне пайда болады. Яғни сіз клиентіңізден белгілі бір ақпаратыңызды сұрайсыз, сол ақпаратты клиентіңіз астына өзі толтыруы керек. Енді клиенттен сұрайтын ақпарат, мысалға аты, жөніңіз. Клиенттен сізге адамның аты жөні керек. Яғни сіз бірден хабарласқан кезде, бірден атын айтсаңыз, сәлеметсіз бе Айбек деп айтатын болсаңыз, клиентіңізге ол бірнеше есе жағымды естіледі. Сондықтан да клиенттің аты жөні сізге керек. Одан кейін бұл сұрақты маңызды міндетті ету үшін мына жердегі көк батырманы оңға қарай тартып қоясыз. Маңыз міндетті емес болса, солға қарай тартып қоюыңызға болады. Қосымша сұрақ қосу үшін мына жерде плюс батырмасын басасыз, сізде екінші сұрақты қосатын бет пайда болады. Екінші сұрағыңызды жазасыз. Біз көп жағдайда адамнан телефон нөмірін сұраймыз. Телефон нөміріңізді. Тура жаңағы әрекетті қайталаймыз. Басамыз, текст строка деген мәзірді таңдаймыз. Яғни адам телефон нөмірін жазатын мына жерге орын қалдырамыз. Өте қарапайым, біздің формамыз осымен дайын. Егер мына үстіңгі жақ шапкасын көркемдегіңіз келсе, мына жерден осы көркемдеу настроить темы деген батырманы басуыңызға болады. Және осы жерге арнайы сурет жүктеп қоюыңызға болады. Ол өз альбомыңыздан болуы мүмкін, компьютеріңізде тұрған болуы мүмкін, немесе Google-дың ұсынған мына жердегі кез келген суретін жүктеп қоюыңызға болады. Мысалы, осыған дейін жүктеген суреттеріңіз бар болатын болса, мысалы, дайын суретіңізді осылай жүктейсіз. Таңдайсыз, керек жеріне настройкасын жасайсыз және таңдау батырмасын басасыз. Ол қазір мына жерге өзі сақталып, обложкасы түседі. Болды. Біздің үстіңгі шапкамыздай. Енді бізде белгілі бір сайт сияқты бір формаға келді, лендинг пейдж сияқты. Адам кіреді, кіргеннен кейін сіз талап еткен өрістерді толтырады, содан кейін ол сізге белгілі бір жерге жиналу керек. Енді қай жерге жиналу керек деген өте маңызды сұрақ бар. Жалпы қазіргі интернет заманында ең маңызды нәрсе ол уақыт оздырмай клиентіңізге сол уақытта, сол мезетте хабарласу. Ол үшін сіз мына келіп түскен заявкілердің барлығын синхронды түрде электронды почтаңызға алып отыруыңыз керек. Ол үшін ответы бөліміне барыңыз, яғни сізге келіп түсетін жауаптар. Одан кейін мына жерде үш нүктелі арнайы батырма бар. Осы батырманы басыңыз. Осы жерде мына ең бірінші тұрған команда бар. Получать уведомление о новых ответах по электронной почте деген. Осыған белгі қоясыз. Болды. Мына жерде мына көрдіңіз сізге хабарламалардың барлығы. Енді электронды поштаңызға мына форматта келетін болады міне. Сіздің формаңыздың атауы, яғни адамды толтырғандығы туралы ескерту келеді. Және сіз сол ескертудің посмотреть сводку батырмасын басу арқылы қарай аласыз. Яғни телефоннан қарасаңыз бұл өте ыңғайлы. Басасыз, басқан бетте сіз адамның аты жөні мынандай тізіммен сізге келіп тұратын болады. Яғни аты жөні астында телефон нөмірі. Бірден клиентіңізге хабарласасыз, сол жерден заявканы жабасыз. Енді бұл форманы адамдар қайдан табады? Қалай тауып келеді, иә? Сіз бұл форманы жарнамаламасаңыз, адамдар білмейді. Так, байланыс үзіліп кетті ме? Қосылды, иә? Қайтып қосылды, жақсы. Так, егер осы формаға қатысты осыған дейін сұрақтарыңыз болса, қазір осы жерде сұрақтарыңызды қойыңыздар. Нақты уақытында жауап беріп кетейік. Егер сұрақтарыңыз болмаса, біз қазір бірден жарнаманы құру бөліміне өтіп кетеміз. Сол кезде сіздер түсінбей қалуларыңыз мүмкін, ілесе алмай қалсаңыздар. Так, қазір чатты қараймыз, чатты қарап отырмыз. Сұрақтарыңыз болса, қазір қойыңыздар. Жақсы, әзірге сұрақ жоқ, онда біз ары қарай жылжимыз, иә. Енді осы форманың біз сілтемесін алуымыз керек. Ол үшін мына жерде отправить батырмасын басамыз. Отправить батырмасын басамыз. Осы жерде мына сілтеменің белгісі бар, сурет бар мына. Осы сілтеменің белгісі бар суретті басамыз. Сол кезде мына жерде ссылка деген сөз шығады, иә. Мына үлкен ұзын тұрған біздің формамыздың сілтемесі. Бұл сілтеме ұзын болса, астында короткий URL деген батырма тұр, осыған белгіні қоямыз. Сол кезде батырмамыз, біздің сілтемеміз осылай кішірейеді. Сілтемені көшіру үшін копировать батырмасын басыңыз. Сілтемеңіз көшірілді. Енді осы сілтемені кез келген жерде ашатын болсаңыз, сіздің формаңыз дайын күйінде ашылады мына. Кез келген браузерде ашсаңыз. Мынау сіздің жаңа ғана жасаған формаңыз.
Адамдар осы форманы толтырып алып арқылы сізге заявка қалдыра алады. Енді қарапайым мына жерден мен қазір сілтеме осыған тапсырыс қалдырайын. Мен сізге қалай жұмыс істеу процесін қысқаша көрсетейін. Отправить батырмасын адам басады. Мына жерде мына біздің тапсырысымыз кетті. Бұл тапсырыстарымыз енді қайда келіп түседі? Алдындағы Gmail аккаунтымызға келіп түседі. Ол үшін Gmail аккаунтымызға барамыз. Входящий бөлімнен біздің тапсырысымыз келет. Енді сәл кешігіп келет, 30 секундтың ішінде келет. Сондықтан да кейінірек мен сіздерге бұл жерге кіріп көрсететін боламын. Жақсы, енді біз сілтемесін алдық. Сілтемесін алғаннан кейін не істейміз? Өз жарнама кабинетімізге кіреміз. Әркім өзінің жарнама кабинетіне кіреді. Осы жерде мына создать деген плюс батырмасы бар. Осы батырманы басамыз. Білесіздер, Facebook-тың жарнама кабинетінде. Так, кіргеннен кейін жарнамалар тобына да атау бере кетіңіз. Одан кейін аудиториялар бөліміне өтіп, өз аудиторияңызды таңдайсыз. Бұлар енді стандартты жағдайлар, бұны өздеріңіз қойып шығасыздар, біз барлығын қазір қарап жатпаймыз. Детальный таргетинг бөлімінде өздеріңіз қойып өтесіздер. Одан кейін плейсменттарды міндетті түрде қойыңыздар. Одан кейін күндік бюджетті қоясыздар. Біз ары қарай негізгі жарнаманы жасау бетіне бірден өтіп кетеміз. Негізгі біздің жасайтын бүкіл жұмысымыз сол негізгі 3-ші бетте реклама деген бөлімде. Өз парақшаларыңызды көрсетесіз. Facebook-тегі парақшаңыз және Instagram-дағы парақшаңызды. Одан кейін жарнамаңыздың түрін көрсетесіз мына жерден. 5 түрлі жарнаманың түрі бар. Біз енді осы вебинардың мақсаты үшін тек қана бір суретті таңдаймыз. Және бірінші суретіміз жүктеп аламыз. Так, суретімізді жүктейміз. Бар, осы жерде сол сұраққа да жауап бере кетеміз. Мына жарнамалық постты қалай жасаймыз? Көп адам осы жерден қиналады, сондықтан да жарнамалық пост дегеніміз не және қалай жасайды, соған тоқталамыз. Жалпы жарнамалық посттың негізгі формуласы бар өзінің. Сол формуласын сіздер үйреніп алыңыздар, қысқаша ғана ақпарат бере кетеміз. Мынау тұрған алдарыңыздағы жарнамалық пост. Жарнамалық посттың негізгі мынандай 4 бөлігі болады. Бірінші бөлігі лид деп аталады, өздеріңіз көріп отқандай, часть 1 деп тұрған. Ол жерге сіз 90 символмен белгілі бір мәтін жазуыңыз керек. Facebook-тың жарнама кабинетінде ол жер текст деп аталады, текст. Текстқа сіз 90 символмен белгілі бір мәтін жазуыңыз керек. Бұл жерге сіз өз тауарыңыздың немесе қызметіңіздің қандай мәселені шешуге бағытталған сол мәселенің негізгі проблемасын жазасыз. Сол проблеманы осы жерге негізінен 90 символға сыйдырып жазғаныңыз дұрыс, бірақ одан көбірек жазсаңыз да болады, егер сыймай жатса. Одан кейін суретіне видео кетеді. Оның астыңғы жағында көкпен тұрған часть 2 деген заголовок. Ол жерге негізі ұсынылатын 25 символ. 25 символда сіз бірінші текст бөлімінде жазған проблеманың шешімін жазасыз. Яғни сіз қандай проблеманы жаздыңыз, сол проблеманың шешімін осы часть 2 заголовок деген бөлімге жазасыз. Одан кейін часть 3 основной текст деген тұр, бұл анықтама. Бұл жерде сіз 200 символмен өз тауарыңыздың қысқаша анықтамасын жазып өтесіз. Сіздің сонда формулаңыз осындай, бұл Facebook-ке де, Instagram-ға да салатын жарнамалық посттың формуласы. Сондықтан мына формуланы суретке түсіріп алуыңызға болады, не болмаса осы видеоны қайталап көрген кезде міндетті түрде қайталап көріңіз. Үстіңгі бөлікке сіз проблема жазасыз, астына заголовокқа проблеманың шешімін жазасыз, заголовоктың астына основной текстқа өз тауарыңыз немесе қызметіңіздің ары қарайғы анықтамасын толығырақ түсіндіріп жазасыз.
Және фото немесе видео ортасында тұрады, өзіңіз көріп отырғандай. Бұл жарнамалық посттың формуласы. Енді сол жарнамалық постты мына жерде біз орналастыруымыз керек. Мына жерге жаңа суретіміз немесе видеомыз орналса, иә? Одан кейін мына үстіңгі бөлікте тұрған текст деген жерге біз проблеманы жазамыз. Иә, белгілі бір проблеманы жазамыз. Яғни сіздің тауарыңыз немесе қызметіңіз қандай мәселені шешуге бағытталған. Одан кейін заголовок деген мынау автотоварлар деп тұрған жер, бұл жерге шешімді жазамыз. Және астыңғы жағындағы описание ссылки деген жерге астыңғы жағына сол тауарыңыздың немесе қызметіңіздің ары қарай тарқатып не нәрсе екендігіне анықтама бересіз. Так, мен сіздерге мысал ретінде қазір қойып шығайын. Мысалына мен мәтінім. Мәтінді мен үстіңгі, мәтін қазір үстіңгі жағына түсуі керек. Да? Мысалы, мына жерде біз белгілі бір мәселені көтеріп отырмыз, яғни осы мәселелерді шешкіңіз келе ме деп. Мына заголовок бөліміне біз соның қазір шешімін жазамыз. Да? Шешімін қазір мен көшіріп әкеп қояйын. Яғни оның шешіміне мына жерге шешімді қоямыз. Одан кейін call to action-ды өзіңіз міндетті түрде қойыңыз. Ол өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Енді біздің жағдайымызда ол тіркелу болуы мүмкін, болмаса заявка қалдыру болуы мүмкін, иә. Мысалы, соның біреуін call to action-ды қоясыз. Мысалы, подать заявку. Одан кейін астыңғы бөлікке жаңағы айтқан описаниені жазамыз. Описаниені көшіріп әкеп қоямыз. Так. Қойдық. Міне, біздің жарнамалық постымыз дайын. Жарнамалық постымыз формулаға сәйкес жасалды, иә. Міне, үстіңгі бөлігінде бізде мәтін тұр. Бұл жерде проблеманы жаздық. Мына жерде біздің суретіміз тұр, баннерімізді жүктедік. Одан кейін мына жерге негізгі проблеманың шешімін жаздық және соған сәйкес ары қарай соның анықтамасын жаздық. Болды, осы жарнама дайындалғаннан кейін көк батырманы бассаңыз, сіздің жарнамаңыз тексеріске кетеді және ары қарай 10 минуттан кейін сіздің жарнамаңыз басталады. Егер де сіз тура осы формуламен жасайтын болсаңыз, біздің бағанағы айтқандай, мына жердегі 238 заявканы бір аптада алған сияқты, сізді сондай қажет заявкаларды алуыңызға болады. Тәсіл себебі қазіргі заманда, білесіздер, ақпараттардың өте көп заманы. Адам тапсырыс қалдырған кезде тек қана сіздің тауарыңызға немесе қызметіңізге ғана тапсырыс қалдырмайды. Ол сіз сияқты бірнеше адамға қалдырады. Және кім бірінші хабарласып өзінің тауарын немесе қызметін дұрыс жеткізе білсе, ұсына білсе, адам соның қызметін пайдаланады. Сондықтан да неғұрлым жылдам, неғұрлым нәтижелі жұмыс істеуге үйренуіміз керек. Так. Так, қазір біз сұрақтарды бір шолып шығайық. Біздің негізгі бүгінгі беретін ақпаратымыз осымен аяқталды. Біз қазір чатты қазір мен бір шолып шығайын, сосын сіздерге жауап беретін болам. Так, қандай тақырып дейді? Біз бүгін сайтыңыз жоқ болған кезде тапсырыстарды қалай қабылдау керек, және электрон поштаңызға оларды қалай жылдам алып отыруға болады, және соны практикалық жүзінде қалай жасау керек. Бүгін соны қарадық осы сабақта. Ерболат мырза, сізге арналады. Алмас мырза, жаңа ғана айттым, тура сол тақырып. Google-дың тегін қызметі бар, Google форма деген. Сол қызметті қолдану арқылы тапсырыстарыңызды қалай алып отыруға болады. Сол жайлы сабақ болды. Видео сақталады, видео осы каналда эфир аяқталғаннан кейін 10 минуттан кейін қолжетімді болады. Компьютермен қалай қосыламын? Компьютермен осы біздің каналды терсеңіз, Қапан Ыбырай деп терсеңіз, осы видеоға, осы видеоны тауып аласыз. Так. Так, достар, бүгінгі сабақта біз Инстаграмды қараған жоқпыз. Инстаграмды бөлек қараймыз. Вебинар сақталады, иә. Көбілеріңіз жазып отырсыздар, вебинар сақталады, уайымдамаңыздар. Так, Нұрбек мырза, форманы жаңа көрсеттік, иә, біз қалай жасадық. Эфирді қайталап көрсеңіз, қайтадан көріп алуыңызға болады. Яғни сілтемені аламыз, сол сілтемені трафик жарнамасы арқылы жарнамаға қосамыз.
Алмас мырза, форманы жасайсыз, тағы да бір рет көрсетіп жіберейін, бірнеше сұрақ болды. Міне қараңыз. Сіз форманы жасайсыз, ол мына жаңа біз форманы жасауды қарадық қой. Форманы жасадық. Форманы жасағаннан кейін мына жерде отправить деген мына батырма бар, иә? Отправить деген батырманы бассаңыз, және мына жерде сілтеменің суреті бар, арнай ортасында тұрған. Сол сілтеменің суретін басасыз. Мына жерден зум сізге сілтеме шығады, docs.google.com деп ары қарай бірнеше символдар кетеді. Астында короткий URL деген батырманы басасыз. Сіздің сілтемеңіз қысқарады былай. Осы сілтемені көшіріп аласыз мына. Копировать деп көшіріп аласыз. Одан кейін Ads Manager-ге кіресіз, жарнама кабинетіне кіресіз. Сол жердегі трафик деп аталатын жарнама бар ғой, екінші қатарда ең басында тұрады бірінші. Соның ішіне кірген кезде, үшінші бетінде мына реклама жасау бетінде мына. Мына жерде URL сайта деген бар. Осы URL сайта дегенге қоясыз. Яғни мына кнопканы басқан кезде адам подать заявку, регистрация деген call to action кнопкалары бар ғой. Сол кнопканы басқан кезде адамдар жаңағы сіздің жасаған формаңызға келіп түседі. Мына бетіңізге келіп түседі. Аты жөнің, телефон нөмірің деп, иә? Міне мынау. Сол жерден сіздің сұратқан ақпараттарыңызды толтырады. Толтырған кезде ол сіздің электронды почтаңызға келіп түседі. Сол ақпараттарды сіз аласыз да, бірден оған телефон, смартфоныңызды сол электронды почтаңызды қондырып алыңыз, орнатып алыңыз. Сол электронды почтаңызға келген бетте сізге ескерту келеді ғой телефоныңызға. Сол ескертумен бірден ішіне кіріңіз де, бірден сол клиентіңізге хабарласыңыз. Себебі кім жылдам бұл жерде, сол ұтады. Түсінікті айта алдым деп ойлаймын. Да, Google Forms-ты қалай іздеймін дейді. Жақсы сұрақ ше, мен қазір сілтемесін лақтырамын. Так, сілтемесін чатқа лақтырдым. Google Forms-ын. Так, хостинг пен доменнің қызметтері қандай, соны айта кетсеңіз болады. Ол өте енді басқа тақырыптың, басқа сабақтың тақырыбы, сондықтан енді оған ренжімейсіздер, ол басқа тақырып Даниярмыз. Иә, Гүлім ханым, иә, жарнама кабинеті Facebook-та. Егер жарнама кабинетін білмесеңіз, мен сізге көрсете кетейін. Facebook-қа кіресіз. Өз аккаунтыңызға кіресіз Facebook-тағы. Жарнама бұрын соңды мүлде жасамаған болсаңыз, онда мына жерде астына қарай бағытталған мына бағдарша бар. Осы кнопканы бассаңыз, сізден астан меню ашылады. Осы жерде создать рекламу деген батырма бар. Сол арқылы ең алғашқы жарнамаңызды жасауыңыз керек. Мына жерде мына создать рекламу деген. Не болмаса мына астыңғы жағында создать рекламу деген батырма бар, иә? Астыңғы жағын қарасаңыз. Егер жарнама жасаған болсаңыз, болған дейді. Онда мына Ads Manager деген мына интересный дегеннің ішінде болады. Ол мына астыңғы жағында болуы мүмкін, сіз сирек қолданатын болсаңыз, иә. Егер бұрыннан қолданып жүрсеңіз, мына Ads Manager деген батырманы бассаңыз, сізде мына біз жаңа жасап отқан мына жердегі Ads Manager деген кабинетіңіз ашылады. Осы кабинетте сіздің осы уақытқа дейінгі жасаған, жүріп жатқан жарнамаларыңыз барлығы тұратын болады. Жүріп жатқан жарнамаларыңыз мына действующий, действующий деп тұрады, ал қалғандарының барлығы неактивный деп тұрады. Так, Бағдаулет мырза, осы сілтемесі керек болса, осы каналдан да алуыңызға болады. Егер сілтемесі керек болса, қосымша бізге WhatsApp-қа шықсаңыз жібереміз. Бұл реклама клиенттерге қалай көрсетіледі? Иә, дұрыс сұрақ. Жақсы сұрақ. Қараңыз. Сіз Facebook-та, Instagram-да күнде кешке отырып лентаны ақтарасыз, иә, бұлар. Лентаны қарап отырасыз. Лентаны қараған кезде осы лентадан шығады. Мысалы, мына веб-саммит деген нәрсе рекламамен тұр. Астыңғы жағын қарасаңыз реклама. Сіздің жарнамаңыз тура осылай реклама болып шығады. Астыңғы жағына мына жерде кнопка болады. Подать заявку, регистрация деген сияқты кнопка болады. Сол кнопканы басқан кезде сізден жаңағы формаңыз ашылады. Мына формаңыз ашылады. Осы адам форманы толтырады. Бұның басқа посттардан айырмашылығы, сіз таңдаған адамдарға көрсете аласыз. Мысалы, сіз өзіңіз Алматыдан болсаңыз, Алматыдан отырып Оралға жарнама көрсете аласыз. Алматыдан отырып бүкіл Қазақстанға жарнама көрсете аласыз, иә? Тек қана Алматының ішінде жарнама көрсетуге болады. Немесе Алматының ішіндегі белгілі бір райондарға ғана жарнама көрсетуге болады. Осы жарнаманың түрі бұл таргетинг деп аталатын. Бұл адамдардың лентасында жүреді. Мысалға историяға шығаруға болады.
әртүрлі жолдары бар. Енді басқа сабақта біз оның түрлерін жеке қарайтын боламыз. Так. Болды ғой деймін, сұрақтар, сұрақтар бар ма? Так, біз енді бүкіл сұрақтар шолып шықты. Иә, дұрыс. Сұрақтарыңыз болса, онда осы видеоның астына қалдырыңыздар комментарий ретінде. Барлық сұрақтарыңызға біз жеке осы эфирден кейін кәдімгі видеоның жазбасы ретінде тұрған комментарийға пікір ретінде қалдырсаңыздар жауап беретін боламыз. Так, онда бүгінге осы, достар. Келесі сабақта, бұйыртса, келесі сабақта осы Google форманы сіздер жақсылап үйреніп алыңыздар. Келесі сабақта 10 минутта, егер бүкіл контентіңіз дайын болса, қалай сайт жасауға болады, соны көрсететін боламыз. Бүгін біз сайт жоқ болған кездегі амалдап қалай тапсырыстар жинауға болатынын көрсеттік. Келесі сабақта 10 минуттың ішінде мен сіздерге осы жерде қалай сайт жасауға болатындығы туралы сабақты көрсететін боламын. Келесі сабаққа дайындалып келіңіздер. Бұйыртса, келесі аптаның бірінші немесе екінші күніне қоямыз. Ол үшін сіздер Google форманы жақсылап меңгеріңіздер. Осы Google форманы меңгерсеңіздер, сайт жасау барысында бұл Google форма бізге қажет. Себебі заяқ қалдыратын жерлерге біз Google форманың сілтемелерін қоямыз. Келесі сабаққа дайындалып келіңіздер. Келесі сабақта сонда біз сайтты жасауды қарастыратын боламыз. Келесі сабақта онда біз қосымша хабарлаймыз. Дүйсенбі немесе сейсенбі кешкі уақытта қоямыз. Егер қосымша сұрақтарыңыз болса, осы видеоның астына пікір ретінде қалдырыңыздар. Барлық сұрақтарыңызға біз жауап береміз. Сұрақтарыңыз жауапсыз қалмайды. Достар, қосылғандарыңызға рахмет. Келесі эфирде жолыққанша, сау саламатта болыңыздар.